Ой, бә. Ей, досым, қал қалай? Пойдет, өзің қалай, жағдай қалай? Жақсы, аман есен. Қайдан келатсың? Е, сол үй жақтан. А, не болып қалды? Бір түрлі көңіл күйің жоқ сияқты ғой. Е, бір түрлі болғанда, мама ғой, ақшасын аяп, жылап сол баяғы. А? Мамаңа не болды? Ей, қызым бар емес пе мен, соған Е. предложение жасайын ба дегем. Ал. Соған алтын жүзік алғанмын ғой, досым, міне. Андай алтын жүзік алдым. Соны мама ақша бермей қойды. Е, бірақ та кредит алдым да, мынандай жүзік сатып алғансың ғой. А так қызым мені сүйеді ғой. Базар жоқ, базар жоқ. Досым, сен анаң мен қызыңды салыстырма. Е, досым, қойшы, сондай әңгіме айтпашы маған. Қызым мені сүйеді, түсінеді. Онда былай келісейік. Қазір мен барып тоқтаймын. Егер қызың көлікке отырса, оны ұтасың. Ал. Ал егер отырмаса, бұл көлік сенікі болады. Хе, көлік Келістік па? менікі. Иә, келістік па? Болды, әкелмес. Хе, досым ау. Сен мен қызым білмейсің екен. Ал, давай. Қарындас, қарындас. Мына жаңбырлы күнде қайда бара жатсыз? Отырыңыз, сізді жеткізіп тастайын. Отырыңыз. Жалпы сіздің басыңыз бос па? Тек сіз үшін бос. Эх, досым, көрдің бе? Ана мен қыздың махаббатының айырмашылығы осы. Е, иә, түсіндім енді.